коронавирустың төртінші толқынына тап болған Ресейде адамдар баудай түсіп жағдай ушығып кетті, деп жазады Washington Post. Басылымның мәскеулік тілшісі Робин Диксонға сұхбат берген сарапшылардың айтуынша, халық екпе алуға асығар емес. Мұны олар медицина мен мемлекеттік мекемелерге деген тұрғындардың сенімсіздігімен байланыстырады. Әлемнің басқа елдері жаппай вакцина алып, шектеулердің күшін жойып жатқанда Ресейдегі жағдай түзелер емес. Қазір мұнда ауыр кеселден баудай түскендердің көптігі соншалық, күн сайын антирекорд тіркеліп жатыр. Ауруханалардағы ахуал мәз емес, ал шағын бизнес иелері шектеулердің қайтадан енгізілуіне наразы, деп жазады басылым. Қыркүйек айына дейін Ресей вакцинация қарқыны бойынша әлемде артта қалғандардың бірі болды. Робин Диксонға сұхбат берген дәрігер өзінің қызыл аймақта жұмыс істегенін айтып, аты жөнін көрсетпеуді өтініпті. Ол 30-дан бірнеше ай бұрын ауруханаға түскен 120 науқастың бәрінен екпе алған алмағанын сұраған. Бірақ олардың барлығы да екпенің жанама әсерінен қауіптенетінін және денсаулығын сылтауратып егілмегенін айтыпты. Ресей денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша 14-ші қазаннан бері 8 миллион ресейлік толық егіліпті. Осылайша вакцина алғандар халықтың шамамен 38%-не жеткен. Британдық Global Change Data Lab зертханасының дерегіне сүйенсек, Қазақстанда бұл көрсеткіш 44%, АқШ-та 66%, Израильде 71%, Жапонияда 78% екен. Екпе алу ісінде арабтар әлемге үлгі бола білді. Өйткені Біріккен Араб Әмірліктерінде бұл көрсеткіш 98% көлемінде. Тель-Авивте бұралқы мысықтан аяқ алып жүре алмайсыз. Біреуі ұйқылы ояулы аулада жатса, енді бірі тамақ іздеп қоқыс жәшігін ақтарып жатыр, деп жазады Süddeutsche Zeitung тілшісі Петер Мюнх. Мысықтардың шектен тыс көбейіп кеткені соншалық жергілікті халықтың берекесін қашырып отыр, бірақ бұл хайуандардың өздерінің де мазасы май ішкендей. Аптап ыстыққа шыдай алмағандардың дені аштықтан бұратылып, түрлі ауруға шалдыққан. Олардың мүшкіл халін көрген жануарлар құқығын қорғаушылар үнемі дабыл қағып, билікке тыным берер емес. Көше кезген мысықтарға жұмсалар мемлекеттік бюджет қаржысын болашақта екі есе арттыру жоспарланып отыр. Жануарларға стерилизация жасау ісіне қосымша 12 миллион шекель бөлінді. Бұл 3,125 миллион еуроға тең, деп жазады басылым. Бүгінгі таңда Израильде кемінде 2 миллионнан астам қаңғыбас мысық бар. Мысықтар жайлаған мекенде 9 миллион адам тұрады. Ал Иерусалим шаһарының мэрі бұл іске тіпті қала бюджетінен қаржы бөлгізгісі келген. Алайда аз ғана уақытқа созылған сынақтан кейін бұл жобаны тоқтатуға мәжбүр болды. Өйткені мысықтарға тамақ беретін жерге түлкілер мен шиебөрілер де үйірсіктей бастаған, деп жазады автор. Чемпиондықтың пайдасы мен зардабы жеңіс тұғырынан көрінуге ұмтылған шаңғышылар елінің қандай әлекке түскенін Dagbladet басылымынан оқи аласыздар. Былтыр басылымға жасырын хат жазғандар жарысқа қатысатын норвегиялық шаңғышылардың денсаулығы сыр бергенін, әрі мұндай келеңсіздіктің елде кеңінен таралғанын жеткізген еді. Шындыққа көз жеткізу үшін біз рентгенологиялық зерттеулер, гормонды тексеру және жалпы психологиялық тестілеу өткіздік. Ашқұрсақ жүрген бірқатар спортшылардың қандай жағдай тап болғанын анықтадық. Осының бәрін зерделей келе, ел арасында тараған қанқу қауесеттің растығын, қалыптасқан ахуалдың қиын екенін білдік, деп жазады журналистер командасы. Олимпиада ойындарының жүлдегері үш дүркін әлем чемпионы Аннет Бео біраз былықтың бетін ашыпты. Оның айтуынша, сонау 80-ші жылдардан бері басшылықтың талабымен Бео бастаған біраз спортшы тамақты тартына жеп салмағын қадағалауға мәжбүр болған. Дәл осы кезде Норвегия шаңғы спортының жылдығы жұлдызды дәуірі басталды. Ал шаңғышы қыз-келіншектердің спорттық көрсеткіштері жақсарған сайын олардың салмағы төмендей берді. Dagbladet тілшілері 1978-86 жылдар аралығында шаңғы жарысынан ел құрамасының мүшесі болған 40 әйелмен кездесіпті, бірақ олардың тек 31-і зерттеуге атсалысуға келісім берген. Спортшылардың 35%-ы спортпен айналысқан кезде ас қорыту жүйесінің сыр беріп, дертке шалдыққанын мойындаған. 69%-ы шаңғы жарысына қатысқан кезде саулығы нашарлағанын айтыпты. Сол жылдары ұлттық құрама сапында ел намысын қорғаған үш шаңғышы анорексияға ұшырағаны аздай, өзге де сырқатқа шалдыққанын жасырмады.